Ustası körkem sözdün asıl abay, bilimde zeyinde asıqan aqın abay. Abaydın öz ölse de söz ölgen jok, abayğa eşbir aqın tinelgen jok. Mängilik bugün güdey senin jırın eskerip aytkan ülgün künerigen jok. Xalıqqa ülgü bergen senin özge aqında siz siyaqtı şeberde jok. Ölen sözdün patşası söz sarası, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтенсіз бен бұлғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы, айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Кейінді денелі ақ сақалды, соқыры мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау түсі суып, басқан жері сықырлап келіп қалды. Ем алысы үскіріп, аяз бен қар, кәрі құдан қыз келіп әлек салды, ұшпадай бүркін киген оқшыр айтып, аяз бенен қызар ашарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіркесе қар жауып базаңдалды. Бұратай бұрып сары кетіп долданғанда алты қанат ағырды үш айқалды. Болмасаң да ақсақпақ бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей, сенбеңіз, бір іске кез, келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты. Кім болса мейлі, сол айтты. Ақыл менен жеңсеңіз. Қан сонарда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар аңдығанға, жақсы ат пен тату жолдас бір ғанибет, аңғайлы ақшам киім аңшадамға, салам етіп жолықса қайтқан ізі, сағадан сонтон қағы біз шалғанда, бүркітші тау басында қағуш ойда, Әздің бетін түзетіп, аңдағанда, томағасын тартқанда бір қырынан, қыран құс көзі көріп самғағанда, төмен ұшсам түлкі өрлеп құтылар деп, қанды көз қайқан қағып шықса аспанға. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тап та бар қалам. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жараса туғанға. Бастапқы екеу соңғысы біте қалса қазаққа, алдым жалын артымыз барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең басырып, мақтанды іздеп қай қалма, Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей байғалма. Ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, ирет өдем балаға.